Баршаларыңызға ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Сага. Бүгінгі видеода біздер дейтін өте кереметтей Free Fire'дегі менің 3000 теңгелік және де 30 000 теңгелік аккаунттарыма обзор жасайтын боламыз. Видеомыз басталмастан бұрын осы видеоға лайк басып и арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Егер де сіздерге осындай контент видеолар ұнайтын болса, в общем, тіркелеміз, лайк басамыз және де өз ойымызды комментке жазамыз. В общем, ұнаған комментарийге бір 100 алмаз болмаса ваучерін салып беретін боламын. В общем, тіркеліп лайк басуды ұмытпаңдар. Ал ендеше мен дейді көп сөйлей бермей видеоны бастайын. Ал біз видеомызға кеттік. Так, короче, достар, енді біздер дейтін видеомызға да оралдық. В общем, көріп отырғандарыңыздай, біздегі ең бірінші аккаунт бізде 3000 теңгелік аккаунт. Осыдан кейін 30 000 теңгелік аккаунт тұр. Енді оның барлығын алдағы уақыттарда бәріміз бірге көретін боламыз. Так, сол үшін арна тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Ал ендеше мен дейтін, так, профилден бастайын. Так, профилде бізде дейтін, негін көріп отырғандарындай, в общем, Альбени, 3710 лайкымен, 58 уровеньмен, алмазы 1 рейтинг жағынан, және де бізде, эксперт мастер 40 жұлдыз, в общем, 10 жұлдыз болса экспертке барады екен. Так, по идее болды, профиль бізде нормально 3000 теңгеге стоит, бізде өз ойым стоит. Және де бізде легендарный костюмнен бізде екі костюм бар, в общем, осындай костюм және де мынандай костюм. Так, бізде біріншісі бізде фиолетовый түске айланып кететіні бар осындай, и бізде сары түске айланып кететіні бар. И сосын міне осындай фиолетовый түсті мынандай цвет бар, мына жақта, мына жақта бізде көк цвет бар. И бізде, жақында ғана бізде коллаборация болған аниме, бізде Наруто анимесіндегі бізде Саске, Учиха Саскенің наборы, көріп отырғандарындай, міне, в общем, сондай. В общем, сондай. Бүйтіп көп сөйлеудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Енді бізде мынау дейтін бізде по идее пропуск болды. Иә, сондай пропуск болды. Мынау екеуі бір бізде. В общем, мынау типа күшейген түрі, мынау, в общем, өтірік түрі, мынау күшеймеген түрі, мынау, в общем, мынау бізде күшейген түрі, мынау күшеймеген ба, типа. В общем, сондай бір бәле, мынаның түрі басқа, мына жерде басқа, майтынан қараңдар. Типа мынау призрачный гонщикке де ұқсайды, бір жағы бар ғой, анау отқа айланып кететін кезінде. Так, мынау бізде осындай кукла, және де бізде Орочимару, және де, Обито, Обито ма, Абито, Обито, в общем, сондай. Так, бізде келесі бізде генерал деген, в общем, алдыңғы пропуск бізде, по идее, алдыңғы дегенде бояқ пас дей ма, в общем, сондай. И бізде мынау да бізде пропусктер, Жирая, және де бізде осындай осындай киімдермен. По идее, бұл жерде бізде көбінде бізде осындай пропусктерменен толған сияқты бұл аккаунт. Және де бұл бізде накруткаға түскен, өткен, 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 өткенде накруткалерден түсірген, в общем, киім, в общем, сондайдан түскен. Мынау бізде не болды мынау, иә? Бұл да бізде по идее пропуск, мынау да пропуск, мынау да пропуск. Мынау енді бізде магический кубке алынды, қателеспесем бар ғой, магический кубке алынды. И бізде өте кереметтей бізде любой сетті алып кететін, в общем, маскасымен и шашымен ерекше. В общем, бізде артистский синий, в общем, өте керемет. Және де бізде мынау біраз адамдардың алып алған тайный магазиндегі наборы, в общем, біраз адам алды деп ойлаймын енді мынаны. Мынаны алмаса білмеймін енді, мә, мынаны біраз адам алып кетті ғой. И так, бізде келесі бізде магический кубке шыққан набор бізде алдыңғыда тұр. Қателеспесем, қазір де тұруы мүмкін. Жоқ, кетіп қалды, кетіп қалды айтпақшы. И бізде мынау да бізде қазіргі магический куб деген набор, және де мынау бізде, бұл не еді? Біз тайный магазинде болды ма, бұл бірдеңеде болды. И мынау, в общем, магический куб деген наборлар ғой қазіргі. Сондай. Мынау, в общем, мынау 9 алмазға түскен. И мынау бізде инкубатор дей ма, осы ма, инкубатор ма еді бұл? В общем, сондай бір бәле, енді қателесіп жатсам айып етпесіңдер ғой. Осындай осындай халява наборлары, енді мынау халява, бірақ халява болса да, бірақ тема шықты мынау бар ғой. Маскасы әдемі, мынау маскасы бар емес пе, емейді. И үсті әдемі, үсті де әдемі. Так, в общем, сондай бүйтіп, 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 бірден бүйтіп кете берейін де, осы жерден ше, бүйтіп, бүйтіп. И бізде мынау осы үшеуі енді бөлек, енді осы үш набор бөлек наборлар. И бізде мынау, ойбай, не болып кетті мынау? В общем, артқы өлі. Қай жағы еді? Дракон жанып тұрған сияқты еді ғой ана. Емай, мынаған қараңдар, мынаны бүйтсем дракон шығады. А, ойбай, мынау Орочимарудың шашы екен ғой жобағым, бәсе мен, в общем, былай полный болса келеді екен деп ойлап отырмын ғой. Так, бізде мынау жабайы нәрсенің киімі, и бізде мынау бізде принц, и бізде мынау факторидің сеті, в общем. Былай көретін болса, бізде тун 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 сахур, және де бізде акула, и бізде мынау анау кукла, мынау өлең айтып тұратын кукла, и бізде мынау бізде бірдеңе әйтеуір сондай бірдеңе. Енді бүйтіп көрсетудің керегі жоқ деп ойлаймын, бүйтіп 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 көрсетіп қойдым ғой, жанерден көріп қойдыңдар ғой дегендей. В общем, так, Саске бар, өздерің де білесіңдер, Тоби бар бізде, Обито, Обито, Тоби, бәрі бір ғой негізінде, бәрі бір адам емес пе негізінде. Жирая және де осындай, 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 осындай арктический синий. В общем, болды, бізде 3000 теңге ұстайды ғой енді, не болса да. Енді андай аккаунт емес қой, бір 10 000, 20 000 теңге деп тұрған жоқпын ғой, дұрыс па? Бір 3000, 2000 теңге деп шүкіршілігін айтып тұрмын ғой мен. Так, осындай, осындай бізде гримдерге осындай. Енді біз аяқ киімдерге келетін болсақ, біз аяқ киімдерден нормальный деген аяқ киімдер осы жерде тұр. Қалғандарының бәрі анандай етік болып кетеді ма, бір бәле болып кетеді, резинка болып кетеді ма, в общем, сондай бір бәле болып кетеді. Міне, айтып жаңа ғана айтып өткендей, в общем, етіктер өңкей және де бізде ақ кроссовкалар да бар екен. В общем, енді сет құрылса, құрыла берсін. Так, бізде енді келесі, так, эмоция келетін болсақ, бізде 39 эмоция. В общем, мынау бізде дуоменен бірге, досымен бірге жасайтын эмоция. Бұл бізде бағана легендарный костюмнің эмоциясы. Және де бізде мынандай, бізде пропусктікі, және де бізде зонтик и дракон, и демалатын, тамақ таситын, доппен ойнайтын, сальто, в общем, ранг, найза, сурет салатын, в общем, билейтін, бүйтіп мынау қозыменен билейтін, құрбақаменен секіретін, мынандайды ұратын, өйстіп бүйтіп мынандай, в общем, свеча жағатын, мынау, в общем, не істейтін еді, мынау карта ма еді, в общем, сондай. Мынау өңке, үңгір, өңке дейтін нәрсе. И мынау бізде, в общем, пикми дейді. Және де бізде шаңғыменен сырғанайды и басын айландыратын. Және де бізде осылай билеп, и бізде мынандай да билейтін, бүйтіп бүйтіп билейтін, былайынан да билейді, бүйтіп те билейді, бүйтіп секіріп те кетеді, бүйтіп те билеп кетеді. В общем, осындай, өйстіп бүйтіп бүйтеді, бүйтеді, в общем, сөйтеді, бүйтеді, өйтеді, осымен бітеді. И бізде движение, движениеге келетін болсақ, движение ғой, движениеге келетін болсақ, так, бізде осылай аптекасын осылайынан жейді. Бізде мынау, бізде простой жегені, мынау бізде, в общем, легендарный костюмменен жеген. В общем, так, бізде мынау секіргені, мынау бізде, в общем, вообще секіріп кеткені, андай баллоннан баллонға секіргені. Бізде мынау тау жүгірісі, бұл енді маңызды емес. Енді бізде енді, ойбай, сумкалерге келетін болсақ, сумка, рюкзактарға келетін болсақ, бізде осындай дракон сумка бар екен. Және де бізде мынандай йети ма, сондай монстр, в общем, монстр, монстрдың сумкасы. Және де мынандай жарғанат сияқты, типа жарғанат сияқты бір бәленің, в общем, қанаты. Лутбокс, лутбокс келетін болсақ, осындай әжетхана, унитаз. В общем, так, так, не бар? Так, осындай, осындай, осындайлар бар. И бізде, міне, міне, осындай, осындай бізде парашюттер бар екен. Бізде осындай парашюттен бізде екеу бар екен, прикинь, екеу екен. Біреуінде мынандай эффектісі бар, біреуінде эффектісі жоқ, простой. Так, енді келесі бізде доска. Енді мен көптен күткен, өзім өзіме қатты ұнайтын, в общем, өз аккаунтымда жоқ доска, в общем, мына аккаунтта бар. Е, осы доллардың шашылып кетіп бара жататын рахат, доллар сияқты, типа доллар ма анау, доллар емес па анау, бумажный домның, в общем, сондай ғой, солардың андай, сондай, сондай. В общем, транспортқа келетін болсақ, спорткарға бізде осындай, осындай, осындай скин. Бізде байкке келетін болсақ, осындай, осындай скин, монстр трак, джип, байк, ойбай, байк, ойбай, пикап деген осындай. И және де бізде мынандай тук тук, осындай скиндер бар екен. Так, енді авапон дегенде енді маңызды емес деп ойлаймын. Енді тез тез мынандай, о, бір магический куб бар, айтпақшы, айтатын, айта кететін жағдай. Так, бізде смена ник, смена ник, смена ник жоқ, өкінішке орай. Так, енді тез тез оружиеға келейік. Енді оружиеға келетін болсақ, бізде МК-ға осындай, осындай скиндер, АК-ға осындай, осындай скиндер және де осындай скин, осындай, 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 осындай. Тез тез 30 000 теңгелік аккаунтқа кірейік. Енді не болса да айтпақшыдай, міне, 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 в общем, міне, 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 и міне, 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 и міне, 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 көрсетіп қойған едім ғой. Міне, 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 и міне, и міне, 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 міне. В общем, өйстіп обзор деген өйстіп жасау керек. Осымен обзорымыз, бірінші обзорымыз аяқталды. Енді екінші аккаунтқа кеттік. Так, короче, достар, енді біздер дейтін 30 000 теңгелік аккаунтқа да келдік. Көріп отырғандарындай, бізде 30 000 теңгеге ұстайды деп ойлаймын. Өте кереметтей осындай ледяной драконыменен және де бізде мынандай тағыменен, бізде осындай эмоцияларменен бізде күтіп алады. Және де бізде, так, ең алдымен бізде профильден тез тез бастайтын болсақ, так, бізде 71-ші уровень. Ойбай, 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 өлем, ё-моё, ой, ёлки, 17 046 лайкі бар екен, 71-ші уровень екен. Так, бізде эксперт 51, өлә. Өлә деп айта беріңдер, өтірік айта беріңдер, айта беріңдер, өтірік болса да. Так, бізде пропусктер, ойбай, ё-моё, ойбай. Өңкей пропусктар екен, достар, өңкей пропусктар екен. Енді складын көретін болсақ, склад не шығады деп ойлайсыңдар? Е-май, 245 набор және де бізде легендарный киімнен бізде екі легендарный киімді көріп отырсыңдар. Және дегі біздегі бірінші легендарный киім, және де бізде мынау, в общем, ойбай, мына деген мынаны маскасын тақпасам білмеймін енді, маскасы дегенде грим тақпасам білмеймін, осындай грим тағады, любой адам тағады ғой, бар болса егер. Так, ойбай, не сөйлейтінімді білмей қалдым ғой. Келесі, так, бізде Саске Учиха және де бізде Наги, в общем, сондай, и бізде мынандай иньяндардың, в общем, другой вариант, в общем, сондай типа соған ұқсағысы келген вариант, варианты. И бізде келесі мынандай, в общем, екі түске айналып кететін треф дейді, осындай набор. О, треп деген тараз деп оқиын деп отырмын сәл болмаса. Осындай, осындай, осындай наборлар енді ашылмағандарды енді өздерің түсініп, бүйтіп түрін қарап түсініп аласыңдар енді. Мына бізде пропуск, алдыңғы пропуск, иә? Иә, алдыңғы пропуск. И бізде, ой, Учиха Минато, ойбай, Узумаки Минато, ойбай, Минато, Намикадзе Минато. О, сондай екен ғой, айтпақшы. Так, бізде Орочимару және де бізде мынандай ембай, мынандай масканың басқа түрі. Ой, телевизор бас. Не дейді бұны? Телевизор голови. Голови телевизор. Так, и бізде мынандай жауынгер ма, жоңғар ма, в общем, сондай бір бәленің киімі, мынандай, мынандай, және де бізде Жирая, Какаши, және де бізде, так, осындай, осындай. О, міне, міне ғой, міне ғой, міне ғой, маймыл емайт, ананың үстіне отырған маймыл қараңдар. И так, бізде мынандай, в общем, ешек па, ат па, жылқы ма, или басқа бір бәле ма, түсінбейсің, в общем, сондай бір бәле әйтеуір. И бізде мынандай қап-қара, мынандай бізде пират, в общем, бір аяғы жоқ па, немен бәле мынаның? Ё-моё, бір аяғы неме бәле? Бір аяғы темір, в общем. Терминатор ғой, типа терминатор пират, терминаторский пират. И так, о, міне, сүйек. Осындай сүйек бас, және де бізде қарға. Типа Итачидің басқа варианты мынау. Мынандай клон бар, мынандай пропусктер мынау. Мынау енді бізде катаклизм, и бізде мынандай, в общем, мынаның ағайын туысқандары бар еді ғой, анау магазиндерде біреу қызыл шаш, біреу көк шаш, біреу сары шаш, өңкей сондай, өңкей соны типа Нантюан дейікші, мақұл. Бірақ Нантюан жақсы көретіндер тағы хейт етіп жүрмеңдер, ойнап айтамын, ойын ғой просто. Тағы боқтап отпаңдар. В общем, так, мынандай келесі электрический шок дейді. В общем, доқ ұратын шок, в общем, сондай бандит, және де бізде мынандай емайт, мынау. Мынаның шашы әр нәрсеге кете берді, қараңдаршы, шашы ән көрдіңдер ма? Шашы үйлесіп кете салды. Мынаның сақалы үйлесіп кетеді, мынаны қараңдар. Ән емайт сақалы, е, батя болып қалды мынаның түрі деген. Так, киімі ше, киімі, киімі, киімі екен. Киімі де по идее нормально. Мынау енді мынаменен сен скорпион боласың. Киро Маке деп ашылған кезіндегі типа варианты. В общем, осындай, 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 мынандай бізде БТС. В общем, сөйтіп оқимын мен өзіме, өзіме, өзім сөйтіп оқимын да енді, әдеге оқимын сөйтіп. БТС деп тағы хейт етіп жүрмеңдер, БТС, БТС деп бүйтіп жүрмеңдер. И мынандай бізде пропуск, мынандай бізде, в общем, мынандай кесіртке ма, қолтырауын ба, неме бәле. В общем, сондай. Мынандай бар, мынандай бар. Ой, мынандай бар. Емай, достар, мынандай бар. Өзім ұмытып кеткенмін, не бар екен аккаунтта бар ғой. Өзім киетін бір екі үш киім бар, соны айландырып айландырып соны кие бересің. Уже бүйтіп ауыз жасап тұрмасаң білмейді екенсің аккаунтта не бар. Оппана, мынандай нәрсе бар екен бізде. Оппана, мынандай күшті нәрсе. Күшті киім мынау. Мынау, мынау әлем бойынша екі адамда бар, менде тек қана менде деп қойсын. Ойын, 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 тағы боқтап шықпаңдар, ойын, ойын ғой. Так, осындай халябан, халябан киімдері, халябан эмоциясы дейін едім, сәл болмаса. Осындай наборлар енді ары қарай болды, енді ары қарай болды уже. Мынаның берекеті кетті. Оппа, ой, міне ғой, мен берекет кетпепті әлі. Шығады екен ғой, нормальный наборлар. Міне осындай, осындай, осындай. О, міне, міне. Баяғы золотой джекпот, достар. Мә, естеріңде бар ма осы джекпот? Ё-моё. Деп өтірік сол кезде ойнаған адам болса айта береді өтірік түр бермей. Осындай, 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 осындай. Ары қарай қыздар наборы, енді қыздар наборы керек емес деп ойлаймын. Егер біздің бәрі бұл каналда қыздар көрмейді де ғой бәрібір. Содан бүйтіп балдардікін көрсете берейін да тек қана. В общем, балдар енді бүйтіп көріп қойдыңдар деп ойлаймын. Енді шаштарын білесіңдер өздерің не бар екенін. Бағана очень набордан көрсетіп қойдым ғой. Енді грим көрсетейін, грим. Так, осындай злой грим, және де мынандай грим, мынандай грим, мынандай. Құршы, осындай, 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 осындай от шығып кеткені бар, мынандай, мынандай аппақ болып кеткен кезі бар, в общем, мынандай, мынандай бар, мынандай, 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 в общем, сондай. И эмоция келетін болсақ, 99 эмоция, ё-моё, 100 болып тұр ғой, почти 100-ге жетіп тұр екен, жетіп тұр екен ғой. Күлетін, бүйтіп пистолетпенен бір атып құлататын, и бізде бүйтіп демалатын, бүйтіп қанатын артынан шығаратын, пингвинменен билейтін, мотоциклмен айланатын, айдаһармен бірге найзағаймен бүйтіп шақыратын, и бізде кофе ішетін, жүрегін көрсететін, машинаға отыратын, таққа отыратын, гүлін беретін, бүйтіп билейтін, бүйтіп бүйтіп билейтін, бүйтіп бүйтіп ранг тест дейтін, рейтинг тест деп, мынау бүйтіп жүрек көрсетеді, анау жүрегі жоқтар осыны көрсетеді енді. И бізде мынау, бізде осындай эмоция, және де мынау бізде дейтін эмоция, және де бізде мынау, бізде найзасыменен суретін салатын, және де былайынан бүйтіп тамағын ішетін, и бізде растен сүрген осындай, и бізде так осындай, и бізде бүйтіп оппана деп отын шығарып алатын, және де бізде үйрекпенен билейтін, бүйтіп унитазбенен, в общем, коронаға отырып алатын, и бізде бүйтіп артынан бір бәлемен бүйтіп шығарып отырып алатын, и бізде бүйтіп мынаны тасты лақтырып суретін шығаратын, и бізде тамақ таситын, и бізде осындай, и бізде өңкей үңгір дейтін, және де бізде мынандай ауыр нәрсені көтеретін, и бізде ассасин, бүйтіп аяғын көтеріп билейтін, бүйтіп векторменен билейтін, айланып тұрып билейтін, бүйтіп төбеге бүйтіп шығаратын, бүйтіп добын тебетін, ақшаға жататын, итпен билейтін, кунг-фу бар, және де біз ақшасын шашатын, туын қоятын, және де бүйтіп билейтін, былайынан ашуланатын, и бізде бүйтіп человек паук болып кететін кез, басын айландыратын кез, бүйтіп құлайтын кезі бар, и бізде былайынан теп, опа, бүйтіп төбелесіп кететін, бүйтіп бізде мынандай ана дейтін, в общем, сондай эмоция, и бізде бүйтіп аяғымен тебетін эмоция. Ойбай, 16 минут болып жатыр ғой видео деген. Оппана, осындай, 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 бүйтіп машинасын, бүйтіп машина айдайтын өтірік қана, былайынан машинасы жоқ, өтірік қана бүйтіп машина деп, және де бізде осылайынан күшін көрсететін, и бізде о, міне, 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 бүйтіп билейтін, былайынан бүйтіп теуіп тұрып билейтін, бүйтіп бүйтіп билейтін, бүйтіп құлап қалай салатын, бүйтіп билеп кететін. Надоел, мынау бітпей кетті ғой мынау, өйстіп кетеді, өйстіп, өйстіп кетеді, бүйтіп бүйтіп билейді, бүйтіп билейді, и бүйтіп билейді, өйтіп өйстіп бітіреді, в общем, сондай приветпенен бітіреді екен. В общем, рюкзак, рюкзак бізде черный дракон, розовый дракон, и осындай, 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 осындай. Бүйтіп бүйтіп ондайды асықпай көрсетпесем бар ғой, мен қазір асығып тұрғаннан кейін өйтіп бүйтіп көрсететін деп отырмын да мен. Әйтпесем негізінде бүйтіп бүйтіп ойламаңдар, бүйтіп асығыс деген ғой, неғып өйтіп жатсың, неғып бүйтіп жатсың деп ше. Просто асығып тұрмын да мен, сол асыққанға ол тез тез түсіріп отырмын бар емес пе. Оппана, смена ник бар, смена ник көрдіңдер ма, көрдіңдер ма? Осындай болу керек. Міне, оружиясын көретін болсақ, так, оружиясы бізде, ойбай, МК-сында бізде борный подъем дейді, осындай, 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 эволюциясымен осындай, осындай. О, АК дракон достар, кім несінде осы? Осы хит еді кезінде. Эх, ол кезде рей деп қойып отырып. Скар, Скар, золотой удар и безумный портной. Портной, сондай. Гроза, Памас, XM8, Аян 94, Плаза, Плазма, Аук, Парапал, және де Зимородок и G36, винтовкалерге бізде осындай, ПП-ға бізде осындай. Міне, міне, көрдіңдер ма? М40, М40. Керек, сендерге керек оружиені көрсетейін да, мен сендерге керек оружие бұл емес, бұл емес, дробаш. Мен попугай мен эволюция. И, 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 мынау сендерге пистолет керек те емес қой, не қыласыңдар сендер пистолетті? Сендерге ближний керек, сковородка керек қой сендерге, сковородка осындай скиндер. Осындай, битаға осындай, о, міне, катана. Учиха Саскенің катанасы, және де бізде осындай, осындай простой катаналар ары қарай, және де бізде бір кулагымен, және де бізде, ойбай, 47 стена, в общем, қайтадан видео ұзайтын болды, в общем, осындай 4 адамның басы, Заганың басы, Заганың басы, Заганың басы, Заганың басы, Заганың басы. Сондай, и бізде мынандай, о, мынау, әшейін сары түсті, золотой, золотой скин, және де бізде мынау Шаринган, анау Учиха Саскен, в общем, андай ғой, үштік кезі ғой, білесіңдер ма ондайды? Сондай мынау, и бізде мынау Рю дейді, сен анау андай Street Fighter'дың андай ішіндегі ана Рю деген персонаж бар ғой, в общем, білмесек те айта берейік те, білесіңдер ма сендер, білмеймін енді, білмейтін шығарсыңдар сендер. Ондай мен де білмеймін, әшейін айтып отырмын енді. Мынау ангельский осындай, ойбай, ангельский штаны дейін деп отырмын осы. Е, мать, штаныды көрсетпеппін ғой сендерге, а? Осындай мынандай Аяз атаның скині бар, мынандай, мынандай бар, мынандай, в общем, сондай. Осымен видео бітті. Аман сау болыңдар, давайте, достар, лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Келесі видеода бір асықпай бір күні көрсетемін енді, ондай стрим болмаса, бүйтіп аккаунтқа обзор жасайтын. Ал давайте, сендермен бірге болған Зага. Ал давайте, жеңіс күн жолыққанша, аман сау болыңдар.